Осы жарысқа қатысты жаңа мәліметтер пайда болды. Бүгін алғашқы әскери дайындық пәнінің бұрынғы мұғалімі Юрий Гавриленконың апелляциялық шағымын сот өзгеріссіз қалдырды. Оның адвокаты Бақытжан Есболатова ұстаздың дертіне байланысты екі бөлмелі пәтерін кепілге қойып босату туралы өтініш жазған. Алайда сот оны қамауға алу туралы шешімді өзгертпеді. Юрий Гавриленконың адвокаты тағы шағым жазатынын мәлімдеді. Оның айтуынша мұғалімнің жарысқа ешқандай қатысы жоқ, ал қызы оқ дәріні қабылдау бекіту туралы актіге әкесі емес колледждің Баймолдин деген қызметкерінің қол қойғанын айтыпты. Еске салайық, 17 қарашада Алматыдағы сән және дизайн колледжінде граната жарылып, 12 адам студент түрлі жарақат алып, біреуі қаза тапты. Сол күні дәрісті жүргізген Ғабит Қарабалаев тұтқындалды. Осы оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүруде.